армысыз көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Аяулы Мұратқызы. Сүттен сақтаныңыз. Батыс Қазақстан облысында бруцеллез инфекциясы тарап жатыр. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің мәліметінше аймақта кесел 9 адамнан анықталған. Инфекцияның алғашқы белгілері 7 күннен кейін немесе 2 айдан соң біліне бастайды. Егер мұны дер кезінде емдемесе, сал болып қалу қаупі бар. Мамандардың айтуынша, үй жануарларын күту кезінде жүнді қырқуда және шикі сүт не сүт өнімдерімен ет жегенде сақ болған абзал. Біреуге орғазба, өзің түсесің деген мақалды оралдықтар, біреуге түрме тұрғызба, өзің түсесің деп өзгертіпті. Оған себеп шахардың шетінен бой көтерген оқшаулау орынның бос қалып, оны салғандардың сотталып кетуі. 2019 жылы мердігер мен қылмыстық атқару департаментінің басшысына 1,5 миллиард теңгені қымқырды деп айып тағылған еді. Ал 2013-те басталған құрылыс 18-де толық тоқтады. Жоба құны 9,6 миллиард теңге болса, соның 70% игерілепті. Оқшаулау орны 1500 орындық 9 ғимараттан тұрады. Былтыр ішкі істер министрлігі аталған нысанды облыс әкімдігінің балансына берген. Жергілікті басшылық мұнда емхана немесе кардиологиялық аурухана орналастырмақ болған. Кәсіпкерлерге бергісі келген екен. Ешқайсының реті шықпаған, сонымен қыруар қаржы жұмсалған нысан әлі бос тұр. Мұнда не болатыны да беймәлім. Әрі құрылысты аяқтауға тағы 7 миллиард теңге керек көрінеді. Ақжайық шағын ауданымызда біздерде тұрғын үйларымыз болады. Сондықтан біздер осы режимдік объектіміз басында болмайды. Соны біздер құрылысын, сезонның құрылысын аяқтамаймыз. Осы жоба біздер әлеуметтік салаға жібереміз. Немесе департамент полиция или территориальная оборонаға солардың нужныларына саламыз осы объектіні. Қаруыңды қаражатқа айналдыр, заңсыз сақталған қару жарақтарды ерікті түрде тапсыруға ниет білдірген азамат қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылады. Әрине, егер оның әрекеттеріне басқа құқық бұзушылықтар болмаса. Айта кетей, қару тапсырған тұрғынға түрлі деңгейде өтемақы төленеді. Биыл бұл акцияны өткізуге мемлекеттен 88 миллион теңге бөлініпті. Ал 11 жылдан бері ел тұрғындарынан 2 миллиардқа таяу теңгеге қару жарақ сатып алынған. Соңғы жылы қаруды өз еркімен тапсырғандардың арқасында Түркістан облысы көш бастапты. Шығарып сап, тосып алу қиын біздің елде. Поезды күтесің, отырғасын уақытынан ұзап жетесің. Жолаушылардың өмірі осылай өтіп жатыр. Поездардың көп кешігетінін байқап жүрген Бұқара базынасын айтты, ал теміржолшылар жағдай қалыпты деп өздеріне шаң жуытар емес. Әріптесім Динара Жарқынбек мәселенің рас өтірігін анықтау үшін вокзалға барып қайтты. Сюжет көріңіз. Мына Қарағанды Астана бағытымен жүретін электропоезді күткенімізге 3 сағат болды. Негізі түскі 2-де келу керек болған. Міне сағат кешкі 5 болды, енді ғана келдім. Жолаушылар күтіп әбден шаршадық дейді. Айтуларынша кей кезде поезда 5-6 сағаттап күтіп қалады. Жалпы бұл мәселенің шешілмегеніне 1 жылдан астам. Қажыған қараша тездетіп шикілікті шешсе деп талап етеді. Өтім бір қиналып, сұмдық нәрсе мынау жан-жақты қаралатын мәселе деп ойлаймын. Үкімет не қарап отыр, басқа жұрт не қарап отыр, жауапкершілік қайда, бұл не сұмдық бұл? Не әлі жоқ жүй. Почти 4 сағатқа опаздаймын, 3 жарым сағатқа опаздаймын. Бұл опаздаймын кеше айтпаймын, біз билет алмай ақ қойшық, таксимен кетіп жолымыздан Қарағандыға 2 барып келетін уақыт. Машинаны қазір стоянкаға қойып кетіп, платныйға да, а 1 сағат кешігіп жатыр. Мен уже 1 сағат, 2 сағат күтіп тұрмын керек, жұмысыма баруым керек. Барлығы санаулы нәрсе ғой бұл. Шағым бар. Сергелденге түскен ел жұрттың сөзін естіп жатқан кім бар? Жолаушылар тасымалына жауапты компания өкілдерінің әңгімесі мен пойыздардың жүру кестесі мен не деймін, домбырам не дейді дегенге саяды. Қазіргі таңда ол жолаушылар пойыздардың кешігу уақыты біршама тұрақталып қалды үшін. Мысалы, бізде енді регламентке сәйкес жалпы жолаушылар тасымалында егерде пойыз мысалы 1 сағаттан астам уақытқа кешігіп жатса, осы әрбір сағат үшін келесі кезеген жолаушы өзіне тиесілі 3% көлемінде өтемақыны алуына құқылы. Ал министрлік мәселенің барын жасырмады. Айтуларынша бұған бірнеше себеп бар. Бірі рельстердің ескіруі, екіншісі бір жылда 3 рет пойыздардың темір жолдан шығып кетуі. Күрделі жөндеу жүргізіліп жатқандықтан жылжымалы құрам жылдамдықты азайтуға мәжбүр дейді. Бүгінгі таңда пойыздың кешігуі жарты сағатты
қарастырып отыр. Поездың негізі кешігуі бір жылдан астам уақыт шынымен да солай өтті. Себебі соңғы жылда алатын болсақ, Қарағанды облысының өзінде үш рет сұхот болды. Рельстен поездардың шығып кетуі, ол рельстердің ескіру жағдайы да өзінің әсерін тигізіп жатыр. Тозығы жеткен жолдар арасында жөнделіп жатыр ма? Баскөлік прокуратурасының зерттеуінше ескірген теміржол төсемдерін жаңартуға арналған 800 тонна материал ұрланыпты. Яғни Қазақстан теміржолы компаниясының Қарағанды облысындағы бөлімше қызметкерлері мен бұрынғы жұмысшылары 2 жыл бойы құны 127 миллион теңге болатын рельстер мен шпалдарды жымқырып келген. Алайда осы аралықта жөндеу жүрді деп жалған мәлімет беріп келіпті. Қылмыстық топқа Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясының Қарағанды бөлімшесінің 17 қазіргі және бұрынғы жұмысшылары қатысқан. Оларға полиция қызметкері қамқорлық жасаған. Алдын ала есептелген шығын 120 миллион теңгеден астам сомаға бағаланады. Темір жолдың барлығы жүйелі жөндеуден өтіп тұрады, бірақ оның сапасы тексеріле ме? Дәл осындай сұрақпен министрліктің көлік комитетіне хабарласқан едік, әзірге жауап беруден бас тартты. ҚТЖ компаниясы да тергеу бітпейінше үн қатпайтын болды. Динара Жарқынбек, Жандос Айғожин, Еуразия бірінші арнасы. Бауырдың емі қызылша. Желі қолданушылары қазынетте дәрі-дәрмексіз қызылшадан сусын жасау арқылы бауырды толықтай тазалауға болатындығы жайлы жарыса жазуда. Көкөністі ашқарынға үш күн бойы ішу керек екен. Алайда бұл фейк ақпарат. Әлемді ғалымдардың мәліметінше бұл органды арнай дәрігер нұсқаулығымен ғана емдеуге болады. Осы уақытқа дейін қызылшаны зерттеу барысында мұндай ақпарат тіркелмеген. Ғылыми дәлелі жоқ, бұл әдіс керісінше адамның денсаулығына кері әсерін тигізуі мүмкін, дейді мамандар. Тегін интернет сайтқа тіркелді, лимитсіз тарифке қосыл. WhatsApp желісінде дәл осындай хабарлама тарауда. Дерекке сенсек, Рамазан айының құрметіне әр азаматқа 50 гигабайт көлемінде тариф беріледі. Ол үшін арнайы сілтемеден өту керек. Алайда бұл алаяқтардың ісі, яғни кезекті фейк хабарлама. Егер де сілтеме арқылы тіркелсеңіз, хакерлер пайдаланушының дербес деректерін, логин мен құпия сөздер туралы мәліметтерді иемдене алады. Әккілердің құрбаны болмасы үшін күмәнді платформаларға тіркелмеген. Алдағы үш күнде елімізде ауарай бұзылып, құбылмалы болады. Бұл жөнде Қазгидромет хабарлады. Синоптиктердің бұл жауынша республиканың солтүстік бөлігінде жауын шашын түсет. Күшті жел соғады. Түнде ауа температурасы -5-10 градусқа дейін суытып, салдарынан көктайғақ болады. Оңтүстік және оңтүстік шығыс өңірлерде қар аралас жаңбыр жауады. Шаңды дауыл соғады. Бірақ барлық аймақта көктем лебі бірте-бірте сезіледі. Солтүстікте күндіз +18 градусқа дейін жылса, ал оңтүстікте +30 градусқа дейін күн ысиды деп болжанады. Алматы көрермен, күндізгі жаңалықтарға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. 18:30-да басты жаңалықтарды жіберіп алмаңыз. Еуразия бірінші арнасы қосулы болсын.